Нұрлан Үсенов елорда тұрғындарын Шардара қарбыздарымен қуантпақ. 10 жылдан бері қарбыз егуді нәсібін айналдырған диқан бұл жолы елордаға 10 тонна бақша дақылын алып барады. Айтуынша, биыл астық мол болған. Барлығы 50 гектар жерге еккен егіннің бұл алғашқы өнімдері екен. Сұраныс көп Шардарадан дарбызына. Сол үшін баратымыз Шардарадан дарбыз алды. Құда баса, 2 күн ярмын қалады, 2 күнде өтіп кетеді деп етіп баратымыз. Свежий ма дарбыздар? Свежий, кеше үзілген. Түркістан облысы ауыл шаруашылық басқармасы басшысының айтуынша, бұған дейін ел астанасына 400 тоннаға дейін азық-түлік жіберілген. Бұл жолғы өнім одан әлде қайда аз. 98 тонна көкөніс, 52 тонна ет, 36 тонна бақша дақылдар, 18 тонна сүт және 17 тонна жеміс-жидек жіберіледі. Одан бөлек нұрсұлтандықтар үшін Түркістанның алма шырындары, бал және балық өнімдері бас қаланың бағасынан 10-15 пайызға арзан сатылады. Биылғы жылдың өзінде ауыл шаруашылық дақылдары өткен жылмен салыстырғанда 10 мың гектарға артып, жалпы 823 мың гектарға егілді. Бүгінгі таңда көкөніс, картоп, бақша дақылдарының егіс көлемі өткен жылмен 7,5 мың гектарға артып отыр. Нұрсұлтан қаласына азық-түлік белдеуін қалыптастыруда түркістандықтар биыл бірінші маусымнан бастады. Балалар күннен кейін екінші рет жолға шыққан жерлестеріміз жәрмеңкені өңірдің бір жылдығына орай өткізбек. Ал кейінгі керуендер 27 шілде мен 31 тамызда жолға шығады.